Жаңалықтарымыз жалғастырамыз. Шиелілік Ләйлі Тайшықова мемлекеттік бағдарлама көмегімен осыдан 4 жыл бұрын қайтарымсыз грант алып, тігін цехын ашты. Бүгінде ешкімге алақан жаймай, іскерлігі мен ісмерлігінің арқасында күнделікті нәпақасын тауып отыр. Сүйікті ісін табыс көзіне айналдырған келіншектің шағын шеберханасында тілшіміз Гүлай Әшекова болып келді. Ләйлі Тайшықова банкісінің маманы, ал бала күнгі арманын өзі көп балалы ана болғанда іске асырып, тігін шатанып отыр. Мақсатына жетуге бизнес бастау жобасы сеп болыпты. 1 миллион 255 мың қайтарымсыз грантқа кесте тігетін машина сатып алған. Аядай ғана жерде құрақ та құрайды, жылы көрпе тігіп, мамық жастық әзірлейді. Пердеге де тапсырыс қабылдайды. Өзім бала кезінен мамам өзі көктеп тігетін тұрған көрпешені, сол көктеп соған қарай отырып, менде қызығушылық басталды сөйтіп. Өзім қаражатымнан тігін тігу саласына бардым оқуына, и сол жерден бастап уже курстарға қатыса бастап, оқуларын оқып, солай уже көрпешелерді бастап кеттім мен уже. Сұранысқа ие көрпешелерді тіге бастадым. Қазір заказдар болып жатыр, сол заказдарымды уақытымен тапсырып жатырмын. Осылай көп балалана курстарда алған білімін іш жүзінде дәлелдеп отыр. Тұтынушылардың талғамын әркез ескеріп отыратын ісмер келіншек қазіргі таңда заманауи үлгідегі сөмкелер тігіп жатыр. Әрбірін ерекше кестелеп көз тартар дүние шығаруда. Оған не бердім, уже белгі беріп, уже мен бұйрық бердім, сол арқылы уже жұмыс жасалып жатыр, кестеленіп. Қазір мен гүлді қазір таңдап алдым да, и одан кейін уже өзі арай алып уже тігіп жатыр. Тігіншінің қолынан шыққан бұйымдарға Түркістан, Шымкент қалаларынан тапсырыс берушілер бар. Сондықтан кейіпкеріміз алдағы уақытта аудан орталығынан үлкен тігін цехын ашып, қолынан өнер тамған ауылдың қыз келіншектерін жұмыспен қамтығысы келеді. Қазірдің өзінде оның қасында бір көмекшісі бар. Гүлай Әшекова, Рамазан Жүсіпбек, Дархан Тоқсейіт, Қызылорда телеарнасы, Шиелі ауданынан.